Баршаңызға сәлем достар, өте дамды синнабоны дайындаймыз. Ұнға дрожжды араластырып, бөлек ыдысқа 2 жұмыртқа, қант, тұзды араластырып, ұнға қосамыз. Үстіне ерген сармаймен жылы сүтімізді қосып, осылай жұмсақ етіп қамыр иіліп, керегенше ұнымызды салып, қолға жабыспайтын қамыр иіліп, ыдысымыздың астын майлап, осылай салып, көтерілгенше 1 сағатқа бетін жауып қоямыз. Көтерілген қамырымызды осылай ұнның көмегімен қолмен жасап, жайып, конвертик жасап, оның 15 минутқа қоямыз. Корица мен қантымызды араластырып қоямыз. Жаңағы қамырымызды осылай 4 бұрышты етіп жайып шығамыз. Оның үстіне бөлме температурасындағы сармайымызды жағып, үстіне корица мен қантымызды сеуіп шығып, үстінен осылай басып, осылай рулетик жасап, оны пышақтың көмегімен осылай кесіп шығамыз. Одан кейін қамырды 40-50 минутқа көтерілгенге бетін жауып қоямыз. Одан кейін қысып тұрған пеште 180 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Помадкасын дайындаймыз. Творожный сыр, сахарная пудра, сармайымызды араластырып